Психологиялық тест. Қай кілтті өз кілтім дей аласыз? Берілген кілттердің біреуін таңдау арқылы өзіңіз туралы көбірек мәлімет алу мүмкіндігі бар. Олай болса, берілген кілттердің ішінен кез келген біреуін таңдаңыз. Сонымен бірінші кілт. Сіз ең қарапайым кілтті таңдадыңыз. Сіз сабырлы, жауапкершілігі мол жансыз. Турашыл, тік мінезділігіңіз де бар. Ұсақ түйектерге мән бермейсіз. Өмірдегі қиындықтарды сезімнің ырқына берілмей, ақылмен, сабырмен шешкенді қалайсыз. Жақын жуықтарыңыз сіз жайлы тұйық адам ретінде пікір қалыптастыруы да мүмкін. Алайда мұндай тактиканы сіз әдейі таңдап алып ұстанып жүрсіз. Өткен өміріңізде қандай да бір ситуацияның әсерінен осындай мінез қалыптасқаны анық. Екінші кілт. Күрделі, ою өрнектелген кілт. Сіздің мінезіңіздің де күрделілігін білдіреді. Сізбен анау-мынау әңгімемен кез келген адам жүрегі дауалап сөйлесе алуы қиын. Бәлкім айналадағыларға тым қаталдық танытатын секілдісіз. Сол себепті де көбісі сізден қашқақтайды. Басшылық лауазымға ие болсаңыз, бағынушыларыңыз қатты сыйлайды, бірақ қорқады. Сондай-ақ өз-өзіңізге де тым қаталсыз. Аздап сабыр сақтаңыз. Темірден емес, ет сүйектен жаралған адам екендігіңізді есте ұстағаныңыз жөн. Үшінші кілт. Егер сіз жоңышқаның жапырағына ұқсас кілтті таңдап алған болсаңыз, бұл сіздің өте оптимист екендігіңіздің белгісі. Әр нәрсенің бір қайыры бар деген ұстанымды ұстанасыз. Өмірде бұл ұраныңыз көп жағдайдан шығуда өз көмегін тигізеді. Алайда тым оптимистік көзқарас ұстанғанның зиянды жағы да бар. Кей жағдайда сақтық шараларын да ескергеніңіз жөн. Төртінші кілт. Ерекше формалы кілтті таңдағаныңызға қарағанда өзіңізде өте жарқын, ерекше жансыз. Өн бойыңыз тұнған, тың идеялар мен жаңашылдыққа толы бастамалар. Мол шабытыңызбен ерекшеленесіз. Демек, сіздің басты жұмысыңыз да шығармашылықпен тығыз байланысты болуы мүмкін. Қаласаңыз көп нәрсеге қол жеткізетіндей керемет мүмкіншілігіңіз бар. Алайда кемшілігіңіз аздап еріншектігіңіз бен жеңілтектігіңіз. Ұсақ түйектерге мән бермей, өз күш қайратыңызды толық игеруге тырысыңыз. Сонда бәрі де жақсы болады. Бесінші кілт. Сіз кез келген есікті ашатындай сенімді кілтті таңдаған екенсіз. Бұл сіздің әрқашан өз дегеніңізге қол жеткізетіндігіңіздің дәлелі. Мақсатқа жету жолында ешқандай кедергілер де сізге бөгет бола алмайды. Сіз өте мықты, харизмаға ие, көшбасшылық қасиеттерге ие жансыз. Басқалардың ой пікірімен емес, өз қағидаларыңызды, өз ұстанымдарыңызды басты нәрсе етіп ұстайсыз. Сіздің әлсіз тұсыңыз да осы. Кей кезде өз қателіктеріңіз бен кемшіліктеріңізді де мойындап қойғаныңыз жөн. Алтыншы кілт. Сіз классикалық үлгідегі кілтті таңдадыңыз. Демек, бұл сіздің ойыңыздың консервативтілігінің айғағы. Сіз қатып қалған қағидалар мен ескі әдет-ғұрыптарды, дәстүрлерді басты етіп ұстанасыз. Сәл-пәл өзгерістерді қиын қабылдайсыз. Соның өзі сіз үшін үлкен стресс болып есептеледі. Алда әлі көп өзгерістер күтіп тұр. Сол себепті өзгеруге тырысыңыз. Өзіңізбен жұмыс істеп, қиындықтармен қорықпай күресе біліңіз. Себебі стресс әлі ешкімге де пайдасын тигізген жоқ. Өзіңізге және басқаларға сенім арта білгеніңіз жөн. Сонымен, тесттің нәтижелері көңілдеріңізден шықты ма? Егер де тест нәтижесі ұнаса, пікірде ойыңызбен бөлісе кетіңіз. Және лайк басып, егер тіркелмеген болсаңыз, біздің каналымызға тіркеліп кетіңіз. Сіздермен бірге болған пайдалы психология арнасы. Көріскенше күн жақсы болсын.